Қала әкімінің қатысуымен жиында арнайы жол картасы таныстырылды. Себебі бүгінде балалардың қауіпсіздігі басы назарда. Қалада 30 мыңнан астам оқушылар мен балабақша тәрбиеленушілері бар екен. Марат Тасмағамбетов отырыс барысында қазіргі уақытта балалар қауіпсіздігі бірінші орында екенін атап кетті. Мы собрались для Мектептерде, балабақшаларда жол картасы керек. Қауіпсіздік бірінші орында болуы керек. Біз ең алдымен балалардың қауіпсіздігін ойлауымыз қажет. Сонда ғана болашағымыз айқын болады. Ең бастысы ата-аналар балалар қауіпсіздігіне алаңдамаса болады. Отырыс барысында мектеп балабақша директорлары жол картасындағы басым бағыттарға тоқталды. Қала әкімінің тапсырмасы бойынша 2019-2021 жылдарға арналған жол картасы жобасының жоспары құрылған. Балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған құжат 5 бөлімнен тұрады. Комплексная безопасность. Кешендік қауіпсіздік білім беру ұйымының әлеуметтік, өрт, жол, табиғи және антитеррористік сипаттағы нақты және болжамды қауіптерден қорғану жобасы. Біз жалпы алғанда балалардың кешенді қауіпсіздігін көрсететін 5 негізгі бағытты алдық. Барлық бөлімдер балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталатын болады. Директорлар кеңесінде лаңкестікке қарсы азаматтық қорғаныс және ақпараттық қауіпсіздігі назардан тыс қалған жоқ. Қала мектептерінде қауіпсіздікті қамтамасыз ететін скут жүйесі жұмыс істеп келеді. Бұл құрылғы балалар қауіпсіздігін сақтауға мүмкіндік береді. Бұл бөлім және қалалық әкімнің арасында 2019 жылға арналған жол картасы бекітілмекші болған. Бүгінгі күні директорлар кеңесінде осы мәселе қаралды. Қалай деп айту керек? Негізінен қойылған мәселе өте орынды деп ойлаймын. Себебі бүгінгі президентіміз қойып отқан оқушылардың қауіпсіздігі бұл әрбір мектепке дейін мекемелерде бейнетаспа болу керек. Екіншіден, директорлар кеңесінде бейнебақылау жүйесінің тиімдігі туралы да баяндалды. Қала мектептерінде камералар саны 1000-ға жетеді. Оның 300-ден астамы балабақшаларда орнатылған. Қала әкімі Марат Тасмағамбетов мектеп балабақша директорларына ескірген камераларды ауыстыруды тапсырды. Марлен Файзоллаұлы, Первый Северный.